Мың теңге немесе тапсырма, қайсысын таңдайсыз? Өлі, ағай, қорқыттыңыз ғой. Мультикте жүріп пе, немене болып кетті? Жоқ, ей. А? Өзіңді алсын. Қайсысын таңдайсың енді? Давай, мынаны таңдаймын. Ақшаны таңдайсың, 100 долларды? Конечно, 100 долларды. Тапсырма, значит. Қандай тапсырма? Білесің ба Калифорнияны? Білем. 4 апрельде концертіне шақырту видеосын түсіреміз. О. Сол үшін саған 100 доллар. А мен не деп сөйлеймін? Мен оны айтамын саған. Калифорнияның өлеңдерін білесіз ба? Білем. Қандай? Пуэрто Рикодағы қызға бас кетеді, болды. Бірінші текст: «Достар, бәріңізге сәлем! Сіздерді 4 сәуір күні өтетін Калифорнияның үлкен жеке концертіне шақырамыз». Сәлем, достар! Сіздердің барлықтарыңызды 4 сәуір өтетін Калифорнияның жеке үлкен концертіне шақырамыз. Вау, мен мына жақта вешалка болып тұрғаным бар. Әйгерім, иә? Айдана. А, Айдана өте керемет айтып жатыр. Бүгін бізде Айдана. Мен памятім жақсы, балық көп жегем. Негізі балық көп жеген память. Ой. Өтетін орны Алматы Арена, басталу уақыты 19:00. Өтетін орны Алматы Арена, басталу уақыты 19:00. Барлықтарыңыз күтеміз. Мақтаншақ қызбен бірге келіңдер. Қалай? Мақтаншақ қызбен бірге келіңдер. Кім ол? Мынауың тайып тұрды ғой, мынауың тайып тұрды ғой. Осындай еркек дейді ау. Не болып отыр вообще, түсінбедім. Мультик. Кел, билейік, балақай, қолды көтер алақай, аяқтармен топ, топ, топ. Бұл менің өлеңім. Сіз шығардыңыз? Жалпы менің каверім. Менде телевизор болмаған ғой үйде. Қойшы. Кештің құрметті қонақтары: Қайрат Нұртас, Тұрар және Мирас Жүгінісов, жүргізушілер Дәке мен Аңсаған. Танисың ба бәрін? Жүргізушілерді танымаймын. Тұрардың фамилиясы кім? Мен шатақ қаласып жатырмын. Біздің концертіміздің құрметті қонақтары, қонақтары дейді. Осы концертім, осы кешіміздің қонақтары: Қайрат Нұртас, Тұрар және де Мирас Жүгінісов. Ал концертімізді кім жүргізеді десеңіздер, Дәке мен Аңсаған. Вау. Және мен. Және мүмкін сіз, иә. Мүмкін. Осы видео 100 миллион қаралым жинасын деп ойнайды. Әмин. Айдана сахнаға шығарамыз бұйырса. О! Келісеміз ана жақтан. Достар, давайте, жинаңдар. Келесі сөз маған керек емес, мен білем. Қойшы, қайдан білесің? Енді дұрыс қой, әрбір концертте билет болу керек қой. Мә, А давай. сендер билет қай жерден алатындарыңды білесіңдер ме? Билетті кино kz-тен аласыңдар, достар. Мен де сол жерден аламын. Бізге даже текст айтып керек болмады. Бұл жерде Айдана ханым кино kz сайтынан билет алуға болатынын сіздерге айтты. Мен потому что алдым ғой. Алып қойдың ба, не? Иә. Концертке кіммен барғың келеді? Подругаммен. Кім аты? Иә. Айша. Айдана Айшамен бірге Калифорнияның концертіне барсын десеңіздер, 1 миллион Қаралым жинаңыздар. Қолдау сұраймын. Менің қолдаушыларым и так көп қой.